Сәлем, сізді осы сайтта көргеніме өте қуаныштымын. Бұл видеода мен осы американдық VTF, негізі WTF, VTF деп атадық. Осы модель туралы қысқаша айтып кетпекпін. Негізі сізге оқу ыңғайлы болса, онда сайттан оқып шығыңыз. Ал егер де оқу қиынырақ болса, осы видеоны соңына дейін қарауға кеңес беремін. Негізінде опытыңыз болмаса да, яғни 0 болсаңыз да, таргет жасау арқасында, таргетті американдық VTF моделімен жасау арқасында айына кемінде 300 000 теңге таба алатын. Ал егер де опытыңыз болса, кемінде өзіңіздің нәтижеңізді 2 еселейтін модель туралы сіздермен таныстыратын боламын. Сонымен кеттік. Соңғы 5 жыл бойы осы интернет маркетинг саласында жұмыс істеп келемін. Осы жылдарда болған барлық запуск, таргет, рекламалардың сандарын ақтарып, қателіктерме анализ жасап, миллиондар табылған таргеттерді отырып қарап, барлығын цифрландырамын деп шештім. Сөйтіп, осы барлығын қараған кезде көбінесе болған, яғни ақшаның 80%-ы бір модельмен табылғанын түсіндім. Осы анализ кезінде жетіспейтін сол бір элементті көрдім. Бұл да сол VTF моделі десек болады. Негізінде бұл барлық осы интернет маркетинг саласында адамдарда мынандай период болады. Менде де болды. Негізі мен былайша тұжырымдайтын едім. Қазір бір фишка үйреніп алсам, менің таргетім өтіп кетеді, яғни жақсы нәтиже көрсетеді. Немесе басқа біреуден осының бір фишкасын алып алсам, енді точно өтеді. Немесе менің рекламный креативімді өзгертсем, ол жердегі фотоны, видеоны өзгертсем, немесе текстті басқаша жазсам, автовебинар, немесе рекламный презентациямды, немесе сторисқа басқаша шықсам, мүмкін менің продажам өсетін шығар деп жүретін едім. Бірақ та бұлар тек қана симптомдар. Мысалы, былай келтірейік, егер де бір адам ауырса, басы ауырса, ол больницаға барып, толық емделудің, толық қаралудың орнына дәріханаға барып бір дәрі алатын болса, бұл проблеманы толығымен шешпейді. Бұл уақытша әсер етуі мүмкін, жұмыс жасайды, бірақ та уақытша және де аз эффект береді. Ал егер адам больницаға барып, полный обследование жасалса, яғни толық тексерілсе, оның негізгі проблемасын тапса, негізгі проблемасын шешсе, ол сол кезде ғана нәтиже алады. Дәл сол сияқты біз симптомдармен күресіп жатырмыз қазір. Дәл қазір креативтерді өзгертеміз, тексттарды өзгертеміз, жаңағы айтқан сториста басқаша шығу, кнопканы мына жерге емес, мына жерге қою, тағы қандай техникаларды қолдану деген сияқты. Бұның барлығы әрине нәтижені кішкене болса өзгертеді, бірақ та біз проблеманы түбірінен жұлып алып тастауымыз керек. Яғни түбірінен өзгертпесек, біз ешқандай соңында нәтиже көрмейміз. Егер де келіссеңіздер, әрі қарай жалғастырыңыздар, келіспесеңіздер, осы модельмен өздеріңіздің ескі модельдеріңізбен жұмыс жасап берсеңіздер болады. Сонымен бұл обычный таргет жіберсеңіз, сізде қандай нәтижелер болады? Мысалы, біріншіден сізде трафик қымбат және аз болады. Сіз рекламада ешкімнен ерекшеленбейсіз. Сіз сияқты мыңдаған адамдар өздерінің ұсыныстарын айтып жатыр қазір таргетте. Мысалы, біздің онлайн, біздің оқу орталығымызға келде ағылшын тілін үйрен. Немесе айталық, біздің медициналық орталығымызға келде тісіңді емде деген сияқты. Немесе дәл қазір тіркел, орын саны шектеулі деген сияқты толып жатқан, барлығы ұсынып жатқан ұсыныстармен сіз ерекшеленбейсіз. Солардың 1000 адамның жанына барып 1001-ші болып тұрасыз. Сол себептен де трафик қымбат және өте аз трафик дегеніміз адамдардың келуі десек те болады. И тағы да бір айта кететін, доллар қымбаттады. Сол себептен де плюс біз қазір рубльмен төлей алмаймыз, тек қана доллармен төлегендіктен бұл одан сайын қымбат. Екіншіден аудиторияның төмен вовлеченности. Аудиторияңыз сіздің контентпен жұмыс жасамайды. Былайша айтқанда, сізге лайк, коммент қоймайды, коммент жазбайды, сіздің вебинарларға өтпейді, немесе сіздің кез келген әрекетіңізге кейінгі әрекет жасамайды. Үшіншіден
конверсия өте төмен, яғни продажаға, сіздің сатылымға конверсия төмен. Төртіншіден, алынған заявкалар ыстық емес, мүлдем жылы да болмауы мүмкін. Мысалы, сізге заявкалар келеді, бірақ адамдар жай ғана сіздің өніміңіз жайлы сұрақтар қойып, сонымен ары қарай тоқтап қалуы мүмкін. Содан кейін бесінші, ең соңғы, сіз төлеп қойған 95% аудиторияның бәрі далаға кетеді. Сонымен ал негізгі 80% пайда осыларда жатыр. Сонымен нәтижесінде не болады? Сіз таргетке, клиенттен клиентке осылай осы циклда айналып жүре беретін боласыз. Бұл барлығына таныс деген ойдамын. Осы жерде қысқаша айтып кетейін. Егер де сіз новичок болсаңыз, нөлден бастап жатсаңыз, өте керемет. Бұл проблемадан сіз аттап, бірден дұрыс модельмен жұмыс жасауға мүмкіншілігіңіз бар. Так, енді бұл модель туралы кішкене айтып кетейін. Мысалы, естеріңізде болса, Instagram енді пайда болған кезде кез келген адам мыңдаған подписчик жинап, әрі қарай өздерін дамытып кетуге мүмкіншіліктері болды. Одан кейін таргет шықты. Таргетте де кез келген адам сол уақытта таргетті пайдаланып, өздеріне жақсы келетін клиенттерді тауып алды. Өте арзан бағада, өйткені ол жерде қатты конкуренция болған жоқ. Содан кейін жай ғана бір-екі видео, пост немесе сурет салып, аудиторияның назарын тартып алуға болатын еді. Бірақ та бұның барлығы өткен шақта. Енді бұл модельде дәл қазір сондай ситуацияда тұр. Өйткені бұл енді кіріп келе жатыр қазақ нарығына. Егер де сіз дәл қазір қолданып үлгермесеңіз, бұны да барлық сіздің конкуренттер қолданып, бұл да мейнстрим болып кетеді, яғни барлығы қолданып кетеді. Сол себептен де адамдар да сіздің не жасайтыныңызды, келесі қадамыңызды біліп отырғаннан кейін сіздің рекламаңызға ешқандай келесі, яғни өздері әрекет жасамайды. Егер де сізде мынандай сұрақтар туындаса, ВТФ деген не өзі, қандай модель, қалай жұмыс істейді, қандай секретный ингредиенті бар, осыны пайдаланып, опытым болмаса да кемінде 300 000 теңге таба аламын ба, ал егер опытым болса, өз нәтижемді кемінде 2 есе көтере аламын ба деген сұрақтар туындаса, менің жауабым иә, әрине, бұны дұрыс структурамен жасасаңыз, өзіңіздің қалаған нәтижеңізге жетесіз. Уже көріп отырмын, біздің видео өте ұзақ болып кетті, қазір 10 минут. Так, сондықтан да өте қатты ұзақ болып кетпесі үшін мен сізді 4 күндік воркшопқа шақырамын. Бұл воркшоп дегеніміз, яғни бірге отырып жұмыс жасаймыз. Бұл воркшопта біз не істейміз? Біз бұл воркшопта әркім өзінің өніміне арналған стратегиясын жасайды. Яғни американдық модель арқылы таргет жасаудың стратегиясын бірге жасаймыз. Яғни әркім өзінің өніміне байланысты осы стратегияны жасап шығады. Нәтижесінде воркшоптың 4-ші күні сізде осы стратегиямен қолыңызда осы нәтиже сізде болады. Сонымен қатар сіздерге мынандай бонустар дайындап қойдық. Бұл стартер офферінің, яғни сіздің бұны кейін түсіндірем. Сіз жасайтын стратегиядағы упаковканы қалай жасау видео сабағы болады. Қалай таргетте салық төлемей реклама жасауға болады, соның видео сабағы. Қалай инстаграмдарда жылы клиенттерге реклама жібереміз, яғни ретаргет жасау, соның видео сабағы. Содан кейін календарлық жоспар, осы стратегияны календар бойынша қалай жүзеге асыра аламын, соның шаблоны, және де осы ВТФ-ның финансовый моделі, сіз осыны пайдаланып, қалайша өзіңіздің яғни жоспарлайсыз. Мысалға, қазір точка А менде 0 теңге, точка Б 300 000 теңге, 300 000 теңгеге жету үшін қалай әрекет жасаймын деген сияқты финансовый модельдің шаблоны беріледі. Жалпы айтсам, осы сізде ВТФ-ның осы воркшоптың соңында сізде стратегия және де бонустар. Осыларды алып үлгеріңіз. Воркшопқа аз ғана уақыт қалды. Қазір адамдар әлі де тіркелуді жалғастыруда. Сондықтан да осы негізі мен long read форматында, ұзақ оқитын текст форматында жазған болатынмын. Егер де сізге өте қиын болатын болса, осы видеоны хотя бы соңына дейін көрсеңіз,
онда бұл сізге өте актуалды, өте сізге дәл қазір керек нәрсе деген сөз. Ал егер де сіз даже текстті де оқи алмасаңыз, бұл видеоны да осы жерге дейін көре алмаған болсаңыз, значит сіздің дәл қазіргі сізде ондай запрос жоқ. Сіз бұрынғы ескі модельмен жұмыс жасай берсеңіз де болады, в принципе. Если ондай сізде боль болмаса, страх болмаса, қорқыныш болмаса. Сонымен барлығыңызды 4 күндік воркшопта күтемін. Көріскенше тездетіп тіркеліп үлгеріңіздер.